Өзгеде ақпараттар жөнінде. Бүгін халықаралық отбасы күні. Ақтөбеде мерекеге орай отбасындағы бақыттың белгісі ретінде жүрек тәрізді бейнеленген ағаш орнатылды. Елімізде отбасы күні қыркүйектің 8-і күні дәстүрлі аталып өтеді. Ал бұл халықаралық мерекеден ақтөбеліктер қалыс қалмады. Саябақтағы белгі соның дәлелі. 400 мыңнан астам тұрғыны бар шаһарда жыл сайын жас шаңырақ иелері де артып келеді. Бұл күні 50 жыл бірге жұптасқан алтын той иелері Мария Иван Востроженколар жастарға отбасының өмірдегі ең асыл құндылық екенін айтып, ақ тілектерін білдірді. Вырастили четверых детей. Біз жолдасымыз екіміз 4 бала тәрбиелеп өсірдік. Қазір олардан 4 немере 4 шөбере сүйіп отырмыз. Балаларымызды жастайынан еңбекке баулыдық. Отбасындағы тәрбиеде үлкендер кішіге қамқор болсын деп үнемі ақылымды айтып отырамын. Ұшқан ұяда алған жылылық балаларды адамгершілікке үндейді. Жастарымызға бақыт, сыйластық тілеймін.